Asa uaq jayıqtın jağasında ömürge gelip, Kazak teatr kino salasında özündük öşpeste izin kaldırgan Kadisha Bökeyevanın önerdegi alar orna erekşe. Tağdır tälkegimen akesinen jastayınan ert ayrılgan jıdırıqtay jas Kadisha'nın öner dep soqqan jürögi kuştar köngülüne kanat bitirip biktirige samqay berdi. Men akemdi körgen emespin. 7 жасымнан 7 өстім. Шешем тірі болды. Көп жылдарға шейін. Интернатта, детдомда сол 7 қалпымда сөйтіп қаңғып жүріп, детдом интернатта өскенмін. Енді өсе келе ағайды да білем, келіп тұрды маған. Шешем де осы Алматыға келіп тұрды. Сонда да ойыма келмепті де. Әкем қайда, кімнен жаратылғанмын? Kaşan kaytıs boldı, benim ömürüm nege bulay ötti dep sorauğa soğan aqıl jetpegendigi endi aytpese aqılım bolsa osında kelgenden keyin bir şeşemden sorağan bar mama men qay jılı tudum dep sonda aytqanı ketşeri jılını qaydan bileyin pişeni şoğup jatqanda tudum dep şeydegen esimde qaldı. Hazır pişeni şavup jatqanda tuğanımı jaqsı bilem, başqasını endi aytıyor. Meni sol başqa qalıq, başqa azamattar, başqa əyel azamattar tərbiyelip ösirgen jamın. Bıraq aqılım jetti mi solardın aytqanın tərbiyesin boyuma sındırıp aqılıma kirgizip aluğa bilmeyimin endi. Az da bolsa sıngen koy dep oylaymın. Bırak köp tentektik, köp jaramsız mizim jok siyaqtı. Almatı'a kalay gelgenimdi bilmeymin. Kime gelgenimdi de bilmeymin. Sol kezde, bilmeymin, Erzakovich degen kompozitor bolatın jaqsı. Ol kisi meni qaydan tapqan, qaydan tanıqan bilmeymin. Tarihimin bilmeymin ol tarihim. Meni nege radio komitetke alıp, men jağalayaq jüretin kezim. Balalar передачасына өлең айтуға алды. Ол ойнап отыратын, мен өлең айта алмаймын. Сүйтіп жүргенде сол Ленинградтан мұғалімдер келді. Ленинградтың театр институтына қыз жігіттерді таңдап алуға. Сонда маған берген этюдтері қызық бірісі. Мен оны этюд дегенді қайдан білем, оны қалай істейтінін білмейміз ғой, енді көргеніміз жоқ, естігеніміз жоқ. Маған айтты, кір жуасыз деп сөйледі. Сосын енді кір жуғаннан кейін қалай? Оны сығат, шайқайт, жаяды ғой, соны істеңіз деп сөйледі. Сен кірді жудың кәдімгідей. Анау шылапшын, анау бір нәрселер жоқ қой енді. Соны тек қолмен мынау іліген, мынау кір деп жуып, соны қақтым. Сол есімде қалған қағып, содан кейін жіпті. Жіп жоқ қой, тек қолыммен әкеліп бір жерге байладым, екінші жағын байладым. Содан кейін әлі кірді жайдым. Сосын әлгі баландай бүйтіп қоятындар, оның өмірімде көрген емеспін мен. Біздің жақта ондай болмайды заман. Соны жайып бүйтіппін, әр жерге ана түсіп қалмасын деп. Анау кісілер бадырайып маған қарады. Менен зәрем шығып кетті, ешнәрсе істеген жоқпын ғой деп. Енді жаратылыста бір нәрсе болған болу керек енді сол. Сол 14-15-ті болсам да соны істегенім солар кірді жаюды, қағуды, соны әйтеуір мені мақтап-мақтап алып, сол институтке қыз бен жігіттер 20 шақты бардық. Соны 4 жыл оқыдық қой енді. Барлық мұғалімдер мені өте жақсы көрді. Ол Василий Васильевич Меркуров деген атақты киноактер, атақты жақсы артист. Екінші мұғалім атақты Мирхольдтың қызы, Ирина Всеволодовна Мирхольд. Ода керемет жақсы болды. Сосын бітіргеннен кейін де мен Ленинградқа бір есеге баруға тура келді. Бір барғанымда Ленинградта оқыған адамдарды жинап, сахнаға шығарып, сол кім не істейді, не үйренді, соны ол бері келе. Мен ол кезде қалық артисті сыр болған кезім.
Sonda neyse, Mullağaliyev'ten ben Kazak'tım degen de okudum. Daha bir oylengleri okudum. Jaksı kabıldadı. Sol te studenti, которые учились в Ленинграде деген темамен бизде шакырып алып. Сол мугалимдер мосы Казакстанга жий келип турду. Шымкенттин театрында, орус театрына барып ойноп жүрдү. Осында келип орус театрында ойноп жүрдү. Жий келип турду Алматыга. Ирина Васильевна да, Василий Васильевич Меркуриевте. Жий кездесип көрүшүп турдук. Шын мененде қатты сыйлайтын мені, жақсы көретін әйтеуір. Оларға рахмет. Хадиша апайдың ешкімге ұқсамайтын ұлттық театр өнерінде өзіндік дәрежесі бір төбе. Мұхтар Әуезов сахнасында қойылған Назым Хикметтің Фархат шырынындағы Мехнеме Бану, Қобландыдағы Қарлыға, Шекспирдің Асауға тұсауындағы Катерина, Тахау Яхтановтың сәулесіндегі Сәуле, Островскийдің Найзағайындағы Катерина бейнелері ұлттық театр өнеріндегі шоқтығы биік қайталанбас тұлғалар болып қалды. Линфильм киностудиясында түсірілген ұлы Мұхтар Әуезовтің сценарийімен түсірілген режиссер Моисей Левиннің Райхан фильмінде басты роль Райханның бейнесін сомдады. Бітіргеннен кейін Мұхтар Мұрханыштың Райхан деген сценариясымен кино түсірілді. Мен біз группамызды театр қып Шымкентке жіберген. Шымкенттен шақырып алып пробаға. Сынға салды мені. Келсем Күләш ай шара тұр екен. Шараны танитын себебім концертпен сол неге Шымкентке келіп тұратын. Сосын ойладым енді бұлар осылар өтеді ғой, мен деген шейін шақырған шыға дедім де. Сол түсіп Рахила Қойшыбаева деген актриса болатын біздің театрда. Керемет талантты сол. Трагедиялық жағынан да, күлкілі комедия жағынан да керемет талантты адам болатын. Сосын жылауға келгенде де қайырған жерде еңіреп қоя беретін сахнада. Комедийный роль ойнағанда да, онда да керемет болатын. Содан қорқып, қорқтым енді. Бас жағымы, жылайтын жеріміз бар екеуміздің. Менен жылай алмайтын болғаннан кейін, қайта-қайта бүйтіп, тықылып, бүйтіп, өзім-өзім сүйтіп сақтағанмын. Басты рөлді Райханды мен ойнадым. Сосын менің шешем боп ойнады Рахия Қойшыбаева. Қайлеке ойнады, Жағда ойнады менің жігітім боп. Көп қазір олардың біреуі де жоқ. Бәрі де қайтыс болып кетті. Қалеке бас кезден сол кездескеннен ақ мені сол бауырына басып, әйтеуір мені осы қатты тәрбиелеп жүрді. Айтып, үйтіп бүйткен жоқ, бірақ өзің жүріс-тұрысымен, өзің маған деген көзқарасымен, мен соны түсінгеніме сол кезде. Ақылым аздау кезі ғой енді. Осы күні өзімше риза болам. Ол кісі жалпы Бәкенді өте жақсы көретін. Сосын бір қолата тұрдық бірталай жүр. Райхан! Очнись! Эй, глупый! Посторонись! Ты разве не видишь, что она умирает от жажды? Ей нужна вода, а не зеленый дурак. Смотри, смотри, ты не выпей. Ты осторожно. Осторожно, девочка. Ай да, да. Театрға келгеннен кейін енді Моисей Сергеевич Гольпанат мені жақсы қарсы алды. Неліктен екенін білмеймін әйтеуір. Шолпан Исабековнаны, Ыдырыс Ноғайбаевты, Жан Туринді мені өз төртеуімізді өсіріп кеткен сол Моисей Исакович деген режиссер. Солар сол кісі біз үшін спектакль алатын, бізге қоятын. Ол кезден де 5-6 күн рөлді таныстырып отырып, 5-6 күн сахнаға шығып кететін күндер емес ол. Бір ай, бір жарым ай, застольный читка дейді оны.
енді режиссерлер еврей, орыс болғаннан кейін орысша сөйлей беріп кеткеніміз ғой. Застольная читка, застольная работа әртістермен ол кәдімгі ине мен құлық қазғандай. Солай бәрін ашып, бәрін айтып, бәрін түсіндіріп, неге мынау сөзіңнің астары не, неге айтып отырсың оны, кімге айтып отырсың оны, соның бәрін ашып, кәдімгі түсіндіргеннен кейін, біз түсінгеннен кейін сөздің өзі де жақсы сіңе береді. Сахнаға шыққанда өзі сөзің жатталынған, сіңген. Оның астарында, оның әдеби қасиетінде бәрінде түсініп шығасың. Ал қазіргі кезде ондай не жоқ енді, бәрі асықсты ғой енді. Бірінші келгендегі рөлім мені қобыланды. Қобыланды, қарлығаны берді. Ол кәдімгі еркек орнында жүрген қыз бала. Алса да біледі, сөйлей де біледі, өзін ақтай да біледі. Басқа қасындағы жүрген жігіттерді де бағасын біледі. Сондай ақылды, кәдімгі сондай қазақтың қыздары еңлік, ақтоқты сияқты ақылды қыздар болды ғой енді. Сол жағын көп түсіндірді. Майсей Сақыш қайлекейде көп көмектесті. Қалиша, мына сөздің астары мынандай айналайын. Сен былай кішкене нетіп айтып жүрсің. Ол олай емес, былай деп қалекей көбіне айтатын ылғи. Қалекей қасымсыз жүретін ылғи. Қандай рөл ойнасақ. Бірақ Шымкенттен мен ақтоқтын ойнап келдім. Шымкентте жүргенде еңлікті де ойнап келдім. Содан кейін Майсей Сақыш бір орыс әйелін режиссерді шақыртып, Островскийдің «Найзағай» деген пьесін қойды. Онда тағы жалғыз ойнадым, Катеринаны. Катеринаны жалғыз ойнадым. Ол рөлімде тәуір шықты. Жұмысты жақсы істедік. Орыс режиссерлері әйтеуір бәрін үйретіп тәрбиелеген енді орыс режиссерлері. Оларға көп-көп рахмет. Осы уақытқа шейін сол орыс режиссерлері, еврей режиссерлері, татар режиссерлері мені өсіріп кеткен. Содан кейін енді басқа рөлдерді асырауға түсау. Сен бай қыздарды ақмақсың. Байқа, сенде көгершінді бай қызды әлі. Көгершінді оңыратын. Жа-жа-жа-жа. Зырмаған сонда даяқтым дола көнсіз, ә? Сонда болсам шаққарымдан сақтарыңыз. Қайтып сақтарамын, немене? Сенде ақымақ, онысында табалмас. Соданың отының қайдекенін кім білмейін. Әрине, қиырығында. Құрынды. Кімнің тілінде? Сенің тілінде. Құйрық тастан талған. Қымбаттың кәрі. Я, қымбаттың кәрі кетпеміз. Өтпеміз сізден. Ұзағылып қайтем сізді. Кегейінде. Атымын. Енді Елекеңдер, Шәкен, қалекелер өте дарынды азаматтар ғой бірісі. Қай жағынан болса да сөзге келгенде де олар еш жерден бір мүртікпейді, әдемі сөйлейді. Бір қонақта отырғанда болсын әдемі сөйлейді өздерін өздері. Маған енді соғыслердің жүрістері, сөз саптаулары, адамды сыйлай білуі, адамды таны білуі, бағалай білуі қасиеттері маған көбінесе сол жағы маған қатты ұнап, солармен өте тату болдық. Қалеке енді үйге кіріп келетін ана бір қорада тұрғанда. О, азаматтар деп кіріп келетін. Ой, Қалеке келіп қалды, жоғары шығыңыз, жоғары шығыңыз. Жоқ, жоғары шығып көп отырмаймын, енді біресілерің болса. Онда кішкене отырайын, енді уақыттарың болса деп сөйтіп сыпайы көрдіңіз бе, сөйтіп келетін соң. Театрдан көбінесе жаяу келетін ғымыз, сырласып әпше. Сосын жеке бір ауылдарға шығып жүрдік. Қалеке, мен, сосын тағы бір атын қазір ұмытып отырым, әртіс болатын Қалекеден шамалы. Еңлік кебекті ойнап барамыз. Қалеке кебекті ойнайды. Әйтеуір мен еңлікті ойнап, соған
Оның еше түрлі қызығы бар енді. Клубтар кішкентай болады. Бір жерге бір өтіп далаға шыққысы келеді. Есік терезе жоқ. Сондай жерлерді ойпырмай, шек сіреміз қалдырып. Сондай жағдайларды күлкімен, сол қалжыңмен кәдімгідей бір ренжіске жеткізбей солай өткізетін. Сондай бір сыпайы, сондай бір сөздің де шебері, істің де шебері, адамгершіліктің де шебері, ысқайлекелер қатты өзі сыйлайтын, өзімізді қатты сыйлайтынымыз. Жолпанның ақтоқтысындай осында қойылып жатыр. Мен ақтоқты әлі көргенім жоқ енді. Осының қойылып жүрген ренжімей қойсын енді. Ғабит ағай солай жазған оны. Солай жазған. Қалай жазды Ғабит ағай? Ғабит ағай әйел жанын жақсы түсінетін азамат қой. Әйелдің мінезін, сыпайы кершілігін, отырысын, ақыл ойын, сөз саптауын өте қадірлеген адам. Бекен Римова ойнады еңлікті. Ол кісі кішкене батырлау қылып кәдімгі ойнады. Батыр еңлік деп. Оның бәрін сол Майсей Сәкіш қойған. Сол Майсей Сәкіш ол кісі рөлді мінезін жақсы ашады. Табат кәдімгідей сол қалай анау жазушылар қалай жазған. Соның қалаған мінезін әртістен тауып шығарады. Жағда деген бізде керемет әртіс болды. Ой-ой. Оның сахнада тұрысы, оның ойы терең, ойы тұрысынан өзі түсінікті. Жағда. Сосын қазір осы 4-5 жыл болып қалды, 5-6 жыл болып кетті. Кім Әлмар Боранбаев. Сол тұрғында. Ол кісі де сөзі де жақсы, ол әртістің ойы да таза. Вообще бейнені кәдімгі анық көріп, ашып, мінезін жақсы түсінетін, көрсететін, сахнада көрсететін азамат әртістің бірі. Советтер Союзының халық әртісі деген зор атаққа ие болғаныңа қуанамын және құттықтаймын айналай.
Ұлтымыздың опера өнеріндегі Хадиша апайдың жаныш. Байғали Досымжановтың сомдаған рөлдерін көргендер тамсана еске алып отырып, тума талант есімін тебіреніспен ойға алады. Байғалиды жолықтырған тағдырына Хадиша апай дән риза. Өнер дарған отауында әдібінен бір жаңылмай өмірден озған Байғали аға мен шай деспей өткен өмірі мағыналы, мәнді болды. Опера балет театрындағы Төлеген, Ромео, Біржан болып шырқаған қалық артисі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты профессор Байғали Досымжанов өмірде де сол өзі ойнаған кейіпкерлердің бір бойынан табылар көркем мінезімен айналасына құрметті де сүйкімді сыйлы болды. Бәкеңнің маған деген көзқарасы, көңілі ол соншалықты сыпайы, соншалықты төзімді, соншалықты шыдамды, адамды сыйлай білетін қасиеті, адамды түсіне білетін қасиеті сондай жоғары. Қандай өлеңді түсініп, нотының астарын ашып айта білетін болса, адамды таныса, қатты сыйлайды. Ғабит ағай да қатты сыйлаған, Мұхаң да қатты сыйлаған Бәкеңді. Бәкеңнің енді адамгершілік мінезі, тазалығы ғажап. Евгений Онегин, мынау Ромео Джульетта деген опера керемет, қиын партия ол. Олар рөлдемейді, партия дейді, әні рөлді. Ол ылғы жоғары дауысты және, жоғары жазылған. Сосын ана шпагвай деп жүріп өлең айтатын, сол керемет айтты. Сосын Төлегенде керемет айтты, нағыз барып тұрған лирик. Біржанден де Мұхаң Төлебай ылғи Мұхаң шақырып жазды деп кетіп қала беретін. Бәкеңнің дауысына отырып, қай жоғарғы нотаны ала алатынын біліп отырып, Байғалиға жазған Біржанды. Жалпы драматический тенор айтты оны, кім Үмбетбаев айтты. Байғай лирический тенор ғой. Ана зындандағы айтатын әриесі, кәдімгі драматический нотылары бар, тенорлар айтатын де. Бірақ Мәкең сол зындандағы әриесі мен әлі күнге шейін құлағымда. Осы күні еркеғалилар, ермектер, еркеғали айтады, Байғалидың дауысындай дауыс жоқ деп. Ермек айтады, қазақтың ұлы тенірі деп сөйлейді. Сосын мен бір күн айттым, жаным айтады, тірі кезінде деп айтпадым осыны десем, дұрыс, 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 дұрыс деп сөйлейді. Бәкең мен Шәбәл операны айтқанда екеуінің дауысы, кәдімгі орыс айтқанда сілеуатс етіп кететін. Екеуінің Байғалидың дауысы лириски, ананікі лириски, жоғары әдемі дауыс. Байғали екеуміз үлкен дос едік жасымыздан, бір араласқан, бір адамның баласындай. Сондық оны қапылыста қайтып кетті. Өзінің театрының ішінде сахнасында жүріп қайтып кетті. Кейбіреулер айтады ғой, бұл жақсы өнім. Өзіңнің еңбек етіп жүрген жеріңде сол жерде жан берген ол жаман емес дейді жұртты. Ал мен үшін ол қолдан кетпес, көз алдыңнан кетпес, құшағынан кетпес аса мықты досым болды. Хадиша да сондай болды. Үйімізбен үйіміз араласып тұрды. Семьямызбен семьямыз араласып тұрды. Сол Байғали қайтыс болғаннан кейін үлкен бір жазған статьям бар еді қазақ әдебиетінде. Соны жақында Хадиша звондап маған осындай Орал жақтан кітап келді, Байғали жөнінде төрт кітап шықты дейді.
Соған сенің жазғаның шығыпты. Саған көп рахмет. Өте жақсы, шын жүректен жазған екенсің. Көп рахмет деп маған рахметін айтты. Өзі қазір науқастанымызда бірақ сөйтсе дағы сол телефондан маған хабарлады. Қадиша еліміздегі ең жоғарғы, әйелдердің ішіндегі ең жоғары әртістеріміздің бірі. Қадишаны айтқан уақытта, Сәбира Майқанын айтқан уақытта, Шолпанды айтқанда, ол өзі біздің өмірімізде үлкен мықты орын алған, мықты кеудемізде, жүрегімізде жайласқан. Біздің өмірімізден ол қашан көзіміз жұмғанша, олар кетпейді. Оларды біз ұмытпаймыз. Аман болсын, әйтеуір жүре берсін. Ені сүйген, халық сүйген адамдар, олар әлі көп жасауға керек, тек соны армандаймыз. Атақты өнер дүлділі Хадиша Бөкеева евразиялық өнерді түгел меңгерген киноның және театрдың шебері. Және сонымен қатар ұлттық өнердің де мәртебесін көтеруді ол кісінің еңбегі ұшан теңіз. Әңгімені Евразиядан бастағанымыз, ол кісі өзінің сахналық белсенділігі жөнінде еуропалық өнердің үлесінен көп дәм татқан кісі. Өйткені орыс театр мектебінің түлегі сахна сыйқырын сонау Ленинградта, Санкт-Петербургта оқып, сондағы үлкен шеберлер Василий Меркурьев, Ирина Мейрхольд сияқты өзінің ардақты ұстаздарынан театр өнерінің тылсым сырларын кеңінен біліп байқаған кісі. Онан кейін Бөкеева сахна шебері ретінде, кино шебері ретінде орыс режиссерларының ықпалында көбірек болған суреткер. Өйткені ол кезде біздің ұлттық кадрлардың ұлт режиссурасының әлі пісіп жетілмеуіне байланысты көптеген режиссерлар өзге жақтан келген, өзге елден келген, өзге ұлт өкілдерінің өкілдері болады. Мысалы, Мадиевский, онан кейін Утиганов, Пашков, тағы сол сияқты басқадай Ресейден келген үлкен-үлкен орыс режиссерларының творчестволық қамқорлығын көп көрген Хадиша апай біздің әлемдік театр өнері мен ұлттық өнердің арасын біріктіріп, сол екі ұғымдағы, екі түсініктегі өнерге алтын көпір болған кісі. Соның ішінде ол кісінің үлкен актриса болып қалыптасуына ірі-ірі спектакльдерде мәселен айтатын болсақ, Назым Хикметтің Фархат шырынында Мехменованы, оны қойған Гольдблат деген режиссер, ол кісі актерлердің ойнау шеберлігіне, кез келген ұсақ түйек мизансценасына, характер жону, характер жасау қабілетіне молынан назар аударған кісі. Тіпті актрисалар, не актерлар сөйлеп тұрғанда, олардың аузы түгіл, бет пішіні түгіл, саусақтарының қимылына дейін назар аударған зейінді режиссер, режиссер-педагог болған. Міне осы әлемдік театр өнерінің мағлұматынан тәрбиеленген, сонымен сусындаған, нәрленген актрисаның орындауындағы көптеген кейіпкерлер шығыстық, батыстық болып бөлінбей, қазақтың жүрегінен орын табатындай үлкен рухани дәрежеге жеткен. Әрине, өткен өтті, барлығы тарихқа енді. Қазақ театрының тарихын Хадиша Бөкеевасыз көзге елестету қиын. Сондықтан ұлттық театр өнеріміздің үлкен бір бәйтерегі іспетті. Хадиша Бөкеевасының
шыққан бейігіне жетуді аңсау кейінгі толқын актрисаларының ежелгі арманы деп білемін. Бедная Райхан, мать Бая не простит тебе твоей молодости. Сестры Бая не простят тебе твоей красоты. Ты умрешь, не устав ни любви, ни ласки. Слышит тебя? Зачем ты мне отдала бай? Хадиша Бөкеева туралы айтатын болсақ, ол кісінің өнер жолы өзінше бір керемет тарих. Оны ешқандай өнер жолынан бөліп алуға болмайды. Мен көрермен ретінде айтар едім, ол кісінің өмір жолына арнап түсірілген Қыл көпір деген спектаклі кез келген қазақ адамының жанын тербейтін бір ерекше спектакль. Трагедия бола тұрса да, ол кісінің соншалықты өнер жолында, қиын өнер жолындағы өмірін бәрін бейнелеген. Апай қазір 80-нен асса да, біз ара дұрып сахна төріне шығып, өзінің жас ұрпаққа, жалпы өнер сүйеу қауымға өзінің тірлігін, әлі де ұстаздық өнерін көрсетіп жүргеніне біз сондай қуанамыз. Ол кісіге ғұмырына Алла Тағала өмір берсін, денсаулық берсін деп тілейміз. Мына біздің қазақ өнері өркендей берсін, өсе берсін. Хадиша Бөкеева сияқты үлкен өнер жолында үлкен ірі тұлғалар аман болсын. Оксы ойнаған спектакльдерге өте көрермендер көп келеді. Әдейлеп соксын көру үшін келеді. Енді қанша 10 жылдан астам жұмыс істеп жүріп, оксының қанша шәкірттері бар, қанша қазір мына осы гастрольге кеткен Омск жаққа кетті. Соксының шәкірттері қазір гастрольде жүр. Оксы енді көп жасасын, еңбек жана берсін. Ол ерекше адам. Хадиша аман болсын, өмір жас ұзақ болсын, көрермендер көбейе берсін. Замандасымыз Хадиша аман болсын, көрермендер көп болсын. Хадиша апайдың былай айтқанда немере шәкірті болып білемін. Біздің мектеп Хадиша апай атында болды. Мен Тұңғышбай әлтерезде оқыдым. Ол кісі бізге көбінесе келіп дәріс оқып тұратын. Бұл енді бұл апамыз қазақ театр өнерінде, кино өнерінде атылған кісі. Дәрістерін тыңдап жүргенде көп деген өзінің өнеріне деген сахнаға деген бір құштарлығын, бүкіл өмірін соған тартып өткен деген байқап жүрдік. Қазір де мынау сахнада жүргенде алғашқы қадам басып жүргенде қатты бір тығырыққа тірелгенде сол кісінің айтқан дәрісі, сол кісінің айтқан ақылы бір алып шығады деген ойдамын, біраз да көмектесіп жатырды. Әрине Хадиша апайға денсаулық тілейміз. Шәкірттері өсіп жалғаса берсін. Біздің өзіміздің осы мектептің өзінің бағыт-бағдары бар. Сондықтан да Хадиша апайға денсаулық тілеймін. Жасы 100-ге жетсін. Дәрігашын
Benim önerimde kayta körüp, bir reder emes, bir neşet körüp, kabıldap, beni sırtımdan maqtap jürgün azamattarga, ayel azamattarına köp köp rahmet. Ben o jağınan baktım deyip oylaymın. Eşnesiden kem kalan joqpın. Otan ordenim bar. Nursultan Nazarbayev tapsırgan. Orden Leninim bar. Şayus sır bergen. Şayus sır adağım bar. Ben kalay reza bolmayım kalpıma. Ben kalay reza bolmayımın. Kalay bağıt demespin men. Men bağıttım. Beni kabıldağan, meni ösürgen rejissörge de, kalıqtarıma da, äyel dostlarıma da. Осы уақыт үшін Қабиба, Шолпан, олар мені қатты сыйлайды. Күнде звайын деп мен халімді біліп тұрады. Бәріне де ризамын. Ешқандай бір десем болған жоқ, анауым болған жоқ, арманым жоқ ондай. Мені қатты сыйлаған халқым, көрермен халқым, сосын мені мен естесім культурада отырған азаматтар шығар, бұрын анатсекада отырған азаматтар шығар. Оларды мен де білмеймін, бірақ солардың қолдауымен өскен адамдармыз ғой. Бәріне де рахмет. Еңбек түбі зейнет деп халық бекер айтпаса керек. Туған халқы өзінің талантты қызының еңбегін жоғары бағалап, ССРО халық артисі, мемлекеттік сыйлық лауреаты, профессор деген құрметті атаққа егер етті. Қазір де ұлтымыздың театр, кино майдандағы майталман өнер иелері Досқан, Тұңғышбай, Меруерт, Рахилямдай, апайдың шәкірттері қаншама десеңізші. Я, шәкірттерінің өнерінің жемісін көріп, іштей сүйсініп, тәуба дейді. Өнер сүйер қауым ұл актрисаны әлі де өнердегі талант жетістіктерін көрсе, жалығар емес. Бізде таусылмас талант иесі, қазақ театр өнерінің ақерке ақжайық қызы Хадиша апайға, деніне саулық, жыралыбы адамы Жамбылдың жасына жете беріңіз дегіміз келеді. Дәриға ешірікін.